Сәлем, достар, сіздермен бірге Олжас мен Ғали. Мейрамбек ағамыздың сұрауы бойынша Гамбит Эвансты талқылаймыз. Бұл бастаманы талқылаудың алдында мен мына кітапқа көңіл аударуды сұраймын. Бұл кітап «Открытые дебюты на пути к испанской партии». Жазған Игорь Лысый және Роман Овечкин. Екеуі де халықаралық гроссмейстер өте мықты шахматшылардың қатарына кіреді. Бұл жерде 156 бетте итальянская партия және Гамбит Эвансы бар. Мысалы кіреміз, 156 бет Гамбит Эвансы. Бұл кітапты емін-еркін жүктеп алсаңыздар болады, ешқандай қиындығы жоқ, интернет желілерінде тегіннен тегін таратылып жатыр. Жүктейсіздерде бұл жерде екі вариант қарастырылады. Біріншісі ол патшаны сарайға кіргізу, екіншісі уәзір Б3. Және бұл жердегі варианттардың барлығы бар болған 15 бет. 15 беттің ішінде Гамбит Эвансқа байланысты барлық сұрақтарға жауап беріледі. Ал енді мен базаға кірдім. Базаға кіргеннен кейін бұл вариантты қарап шықтым. Бұл вариантта 42% ақтар ұтады. Мысалы 22% ол деген тең түседі және 36% қаралар ұтады. Бұл нені білдіреді? Жоғарғы деңгейде Карлсен, Накамура, Каруана, Фируджа, Алириза, тағы да мықты ойыншылардың арасында бұл бастама көбінесе қолданылмайды. Себебі қаралардың жеңісі тым жоғары. Көріңіз, 36%. Жалпы үлкен деңгейде ойналмайды, сол себепті бұл сенімді бастамалардың қатарына кірмейді. Кеттік. Е4, Е5, АТФ3, АЦ6, ПЛЦ4, ПЛЦ5, Б4. Мен осы жерден бастап, Эванс гамбиті басталады. Бұл жерде екі мүмкіндік бар. Қаралардың негізгі мүмкіндігі піл Б4, екінші мүмкіндігі піл Б6. Екеуін ғана қарастырамыз. Сол кезде мен көрсетем, піл Б4, С3, және бұл жерде қаралардың үш жүрісі бар. Піл А5, піл Е7, піл Д6. Бұл жерде екеуін қарастырсақ болады. Піл А5, Д4. Қаралардың бұл жерде екі мүмкіндігі бар. Негізгі ол ЕД-жеу, үшінші Д6. Енді ЕД-ні көрейік. ЕД, патшан сарай кіргізді, АЖ-Е7, ЦД, Д5, Ч7, Б3, піл Е6, піл А3, Д7, Д2, Б6, былай А5, Ч7, және патшан сарайға кіргізі жерді. Жалпы, қаралардың жағдайы бәрі дұрыс. Ешқандай үлкен қиындық жоқ. Қараңыздар, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ал мына жерде 1, 2, 3, 4, 5. Және мынау бөлініп қалған жауынгер, мынау да мәз емес жауынгерлердің қатарына кіреді. Вариантты толығымен қарайық. С2, F6, И5-тегі торды бақылауға алу. Т1, Б8, С5, F5, Б3, былай ашық жол үшін күрес басталды. А4, Ч7, және F4, Б6, АБ, А5, Ч7, былай, және былай. Жалпы, арғырай қыраудың қажет жоқ, өткені 25 варианттан, 25 жүрістен жасалатын варианттарды талқылаудың ешқандай қажет жоқ. Себебі, көбінесе олар осы күйінде олар болмайды. Бірақ, сіздерге айтарым, қаралардың бұл жерде ешқандай қиындығы жоқ, қаралар ешкімнен бұл жерде қиналып тұрған жоқ. Кеттік арғарай, бұл не бірінші варианттары. И4, И5, АТФ3, АЦ6, ПЛЦ4, ПЛЦ5, Б4, Ч7, С3, ПЛА5, Д4, ЕД. Енді жаңа ғана патшаны сарайға кіргіздік. Вариантты бір вариант қарап шықтық. Енді екінші вариант уәзір Б3. Уәзір Б3 деген нәрсені қарайық. Бұл жерде қаралардың екі мүмкіндігі бар. Уәзір F6 және уәзір I7. Екеуі де, бірақ I7-ні көбірек қолданады екен. Бұл жерде 45% ақтар ұтады, 27% тең түседі, 27% қаралар жеңеді. Уәзір I7, патшаны сарайғызды, піл Б3, С3, АТ4, Ч7, С3, АТ6, Б5, Ч7, шах,
чедік, д4. С5, чедік, чедік. Ж3, чедік. С7, шах. И7, б3, ж5. С2, с5. И4, чедік, чедік. Д6. Міне, қаралардың да жағдайы әбден жақсы. Бұл жерде ешқандай қиындығы жоқ. Жалпы, Эванс гамбитінің көптеген осындай кемшіліктері бар. Әсіресе, ақтар қиналады. Ақтар бұл жерде қиналады. Қаралар деген вариантты дұрыстап үйде зерттесе, ешқандай қиындығы жоқ. Піл Б4-тен кейін ештеңеден қорқудың қажет жоқ. Піл Б4, С3, піл А5. Қараларда бұл жерде жүрістерді көп емес. Д4 деп жүреді, Е деп жүресіз. Патшасын сарайға кіргізеді, бірінші вариант, екінші вариант уәзір Б3. Екеуінде де айтарлықтай қаралардың алдында ешқандай қиындық туғызбайды. Қараңыздар, 48% ақтар ұтады, 15% тең түседі, 37% қаралар ұтады. Ол өте үлкен көрсеткіш, сол себепті үлкен деңгейде бұл вариант ойналмайды, себебі сенімді варианттардың қатарына кірмейді. Міне осындай жағдай. Тағы да рет айтам, мүмкіндіктеріңіз бар болса, мына кітапты «Открытые дебюты на пути к испанской партии» Игорь Лысый, Роман Овечкинді бір қарап шықсаңыздар болады. Бұл жерде Эванс гамбиті 156-шы бетте жақсылап тұрып талқыланған, барлық мәселелер көрсетілер, 150 жыл бұрынғы іске қосылған туралы, капитан Эванс туралы да кішігірім ақпараттар бар. Көріңіздер ғой, и4, и5, атф3, атс6, піл с4, піл с5, б4, піл б4, жисіз, с3, піл а5, д4 деп жүресіз. Содан кейін еді. Еді-ден кейін екі вариант негізі қарастырылады. Патшаның сарайға кіргізу және уәзірді б3-ке қою. Екеуінде мен көрсеттім. Сол себепті ешқандай қиындығы жоқ. Міне, патшаның сарайға кіргізді. Және міне варианттар кесетіп көрсетіледі. Бұны сіздер тағы да өздеріңіз қосымша қарап алсаңыздар болады. Себебі 10 минуттық видеоның ішінде бүкіл вариантты қарастыру мүмкін емес. Және міне екінші вариант уәзір Б3. Уәзір мына Б3-ке келеді де осындай мүмкіндіктерді қарастырады. Бұл жерде де қаралардың алдында бір айтарлықтай қиындықтар туындамайды. Міне осындай нәрсе. Кітапты жүктеп алыңыздар, кітапта егжей-тегжейлі қарастырылады. Ал өкінішке орай 10 минуттық видеоның ішінде бұның барлығын сыйғызу мүмкін емес. Каналдағы видео ұнайтын болса лайк басыңыздар, каналға жазылыңыздар, сұрақтарыңыз болса қойыңыздар, шама шарқыма сәйкес жауап беруге тырысамын. Жақсылықта кездесейік, сау-сәлемет болыңыздар.